Қазмұнайгаздың Атырау облысындағы еншілес кәсіпорындары 2031 жылға дейін көмір қышқыл газы шығарындысын 400 мың тоннадан астам мөлшерге азайтады. Бұл туралы ұлттық компания өкілдері экологиялық мәселелер талқыланған конференцияда мәлімдеді. Басқосуға Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басшылығы, облыс әкімі, ғалымдар мен белсенділер және депутаттар қатысты. Өңірде экологиялық мәселелерді шешу күн тәртібінен түскен емес. Бүгінгі басқосуда мемлекет, азаматтық қоғам мен бизнес өкілдері қоршаған ортаны қорғау мәселесін талқылады. Жиында Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының бастамалары мен атқарған жұмысы баяндалды. Салада жеткен жетістік аз емес. Мысалы, ұлттық компанияның зауыттарында суды қайта пайдалану көрсеткіші 27%-ға өскен. Ал тұрақты алау жағу көлемі 2030 жылға қарай 0-ге дейін азаяды. Атырау қаласының тұрғындарын жиі осы ауаның сапасы туралы проблеманы көтереді. Сондықтан да біз қазір осы Атырау мұнай өңдеу зауытына қатысты 120 миллиард теңгенің тұрады үлкен бағдарламаны әзірледік. 3-4 жылдың ішінде іске асырылады. Оның басты мақсаты, яғни сол экологиялық проблемаларды жою. Қазір Атырау мұнай өңдеу зауытында шығарындыларды бақылаудың автоматтандырылған жүйесін енгізу, сарқынды суларды тазартатын құрылғыларын жаңғырту, су пайдалану деңгейін азайту сияқты ауқымды жобалар іске асып жатыр. Зауыттың қауіпсіз жұмыс істеуі үшін жеке электр станция салуда жоспарда бар. Бұған дейін жарықтың сөнуіне қатысты зауыт жұмысы мәжбүрлі түрде тоқтатылып жүрді. Енді осы мәселені реттеу үшін зауытта жеке газ турбиналы электростанциясын салу жоспарланып отыр. Оның қуаттылығы 155 мегаватт болады. 2028 жылға қарай жобаны толық жүзеге асырып, іске қосамыз. Жиында эколог ғалымдар мен экобелсенділер өздерін толғандырған сұрақтарын ортаға салып, мамандардың жауабын алды. Қатысушылар басқосудың маңызын атап өтіп, алдағы уақытта да жалғастыру туралы тілек білдірді. Асланбек Шығыр, Темірлан Сұлтанғазиев, Хабар 24, Атырау.